Ермізде жүрек ауруы жасар парад. Дәргерлер осылай деп дабыл қағады. Дертке шалдығудың басты себебі физикалық белсенділіктің азаюы, психикалық күйзеліске түсу және алкогольдік ішімдікті шамадан тыс пайдалану болып тұр. Елде жыл сайын 40 мыңнан астам адам жүрек қан тамырлары ауруларынан көз жұмады. Бұрындары тек егде жастағылардың жүрегі сыр берсе, қазір жастар да дертке шалдығады. Осы ретте ерте диагноз қойып, әрі науқастарды дер кезінде емдеу өте маңызды. Жүрек ауруларының алдын алу мәселесі әлі өзекті, медицина дамып келеді. Керектің көбі өзімізде бар. Дәрігерлер де аурудың қиын түрлерін емдеуді меңгерген. Мәселен, елде жүрек қуысына имплант қоятын 4 кардиологиялық орталық бар. Астана, Алматы, Шымкент, Таразда орналасқан. Олар соңғы 10 жыл ішінде 500 операцияны сәтті жасаған. Қойылған сонда помпалар бүгін бейіл 10 жыл болып атыр, олардың өмірдің сапалары өте жоғары, олар барлықтары семьяна қайтарылып жұмыс істеп жатыр. Осындай созылмалы жүрек жетіспеушілік бүгінгі таңда тегін науқасқа мемлекет оған 60 миллиондай теңге бөлінеді әр науқастарға, сол тегін өткізіледі біздің науқастарымызға, Қазақстанға тұратын. Сондықтан мемлекеттің арқасында осындай отау өткізуге болады. Мамандардың айтуынша, қазір елде жүрек қуысына имплант қажет 400 науқас бар. Кардиоорталық дәрігерлері денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп, операция жасайтын мамандардың біліктілігін артыруға күш салуда. Ал операциядан соң бірнеше жыл күтім керек болады. Дәрігерлер онда қатаң бақылауда ұстайтындарын айтып отыр.